Сәлеметсіз бе? Мен сізге Ыбырай Алтынсарин жайлы сұрақтар қойсам бола ма? Сәлеметсіз бе? Иә, әрине қоя беріңіз. Алдымен Ыбырай кім болғанын өз ауызыңыздан естиік. Ыбырай Алтынсарин ол халқымыздың рухани көшбасшысы. Ол қазақ баласына оқы, білім ал деп алғаш болып үн қатқан тұлға. Яғни 19 ғасырда Ресей империясының отарлық саясаты күшейіп тұрған тұста ол білім арқылы қазақ халқының еңсесін көтеруге тырысты. Әкесінен ерте айырылып, Балғожа бидің тәрбиесінде өскен Ыбырай бала жасынан ерекше зерек, талапты болған. Ол ағартушылыққа қалай келді? Бұл жолды таңдауға не себеп болды? Бұл бір адамның ғана таңдауы емес, бұл тұтас бір ұлттың мұқтаждығынан туған миссия. Ыбырай Орынборда орыс-қазақ мектебінде оқып жүріп, білімнің күшін терең түсінді. Өз көзімен қазақ халқының сауатсыздығын, баланың қараңғылыққа қалып жатқанын көрді. Сондықтан ол мектеп ашуды, ұстаз болуды өмірлік мақсат етіп алды. Рахмет. Оның қандай нақты істер атқарды? Халыққа не берді? Ол 1864 жылы Торғайда алғашқы қазақ мектебін ашты. Содан кейін бірінен соң бірі мектептер ашыла бастады. Қыздарға да, ұлдарға да. Бұл сол уақыт үшін өте батыл қадам. Сонымен қатар Ыбырай қазақ хрестоматиясы деген оқулық жазып, балаларға арналған тұңғыш әдеби шығармаларды дүниеге келді. Бұл кітап тек сауат ашу емес, тәрбие беру құралы болып саналады. Оның шығармаларында қандай құндылықтар көрініс тапты? Ыбырай үшін ең үлкен байлық ол білім. Ол жастарды еңбекқор, адал, ұлтжанды болуға шақырды. Кел балалар оқылық деп жырлағаны бекер емес. Әр әңгімесінде бір тәрбие, әр мысалында бір ғибрат бар. Өнер білім бар жұрттар атты өлеңі арқылы ол жастарды алға ұмтылуға, жаңалықтан қорықпауға үндеді. Ол кезде қазақ халқы бұл идеяларды қалай қабылдады? Басында әрине күмән болды. Қыз баланы оқытпа, орысша оқыса шоқынып кетеді деген қорқыныштар да болды. Бірақ Ыбырай өте сабырлы, данышпан кісі еді. Ол бәріне түсіндіріп, үлгі көрсете білді. Кейін ел түсіне бастады. Сенді, ақындар, билер, халық бәрі оның еңбегін мойындады. Бүгінгі түнді Ыбырай Алтынсариннің орны қандай? Бүгінгі қазақ мектебінің іргетасы Ыбырайдың ілімі. Ана тілінде білім беру, оқу құралдарын жасау, тәрбие мен білімді қатар ұсыну, осының бәрі сол кісіден бастау алды. Ол ұстаз атаулының ұстазы. Оның адамға ең бірінші тәрбие керек деген сөзі әлі де мәнін жойған жоқ. Жауаптарыңызға рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз.